A folk music composition and kü are heritage of the nations. The sounds of the Great Steppe are different instruments and melodious compositions. The great and mysterious music is on the program. The sounds of the Great Steppe. Terme is one of the ancient genres, and it developed in a different way in Kazakh folk art. It is a great art to sing a composition with an upbringing, meaning then the melody of the composition. There were special singers of each school who represented this composition. Terme composition includes wisdom, words, and deep thoughts. The purpose of Terme from the beginning was to give upbringing for the nations and to the generation, to bring people in compliance and unity. Till today, this tradition in Jir and Terme compositions are kept. Terme composition is a heritage of the nation in the form of unwritten and transmitted from mouth to mouth, from father to son, from a teacher to a student, from the past to the future. Termenin özü qarab otsanız burunғы ata babamızdan келе жатқан ертеден үлкен дәстүрлі өнеріміздің бірі ғой бұл. Terme is our traditional art which came to us from our ancestors a long time ago. The singularity of epos and terme composition, the musicians sung what they saw in life. Their compositions were advice for the young generation about what is good and bad, true and false, everything that are in the composition which widely opened. Even from the melody of terme, there was great art to organize a singing competition between folk musicians. Here I would like to mention Maili Koja's terme composition, Miracle. I heard also Maili Koja's terme composition as Reconciliation. There were two men who were fighting against each other from the different regions. This terme was played in order to reconcile them. Thereby, I think terme is an ancient folk art. Сол сияқты терме бұл халықтың бұрыннан келе жатқан үлкен өнерінің бірі деп есептеймін. Ол дүние тұрғанда нешелер өткен азамат, бір тамшы судан қан болып, анамыздың қарнында бір қатар мезгіл болғанда топырлап біз жан болып, Жақұт пен маржан секілді ой, адам бір заттың баласы, дүниеге кепті-ау сән болып. Су басы бұлақ болған мен, аяғы құяр теңізге, жақсыдан жаман туса да тартпай да тумас негізге. Жақсының жақсай біледі, қадірі мен сымбатын, жаман қайдан біледі, ай арзан менен қымбатын. Жақсыға қылған жақсылық, өміріңде тозбайды, жаманға қылған жақсылық бір күнгі дөйі болмайды. Алғаны жақсы жігіттің талабын Құдай оңдайды, алғаны жаман жігіттің ойдағысы болмайды. Өткендерді өлең қып, ақынның айтқан ақылы, сөз мәнісін аңдаушы адамның болса ақылы. Жаманда дейді пейлі тар, дүниеде пақылды, жаман адам білмейді, ай алыс пенен жақынды. Ел басына күн туса, намысқа шабар асылы, мақтаған мен болмайды болымсыз ердің қатыны. Әкіспенен нәкісті айтқан мен алмас ақылды. Алыста болса жақын бол, жақсай бір болса нәсілі. Жаманға жағдайы туғандан ей, шатыстырып кетер басыңды. Әдидаңай, әдидаңай. Біреуді текке қинасаң,
қиналат дейдай өз жаның, тарихтан әлі білмей жүр жауыздардың оңғанын. Куәсі халық не шаруа ойран бір болған ордаңның, жазықсыздай жазалап жәбірлеп ау қорлауың, ертелеге шалдың айы келеді ақыры сол жаның. Болсаң бір менен тәкаппар, өспейді жатып солғаның, қалып қойсаң қатардан маңдайыңда сорғалың. Қол азыған қырларды қанша алсаң да су шалқып қонарына қаздың келмеген. Жолдас болсаң жақсымен мұратқа жетер іздеген. Қалай бір жерден дәм таттық мереке қуып кезгенмен, есендік күнді сөйлейін кетсерік бастан бір күні. Неше күндік жолдас боламыз ей азамат құрбы сендермен. Әдидаңай, әдидаңай, ей азамат құрбы сендермен. Әдидаңай, әдидаңай. The structure of Terme consists of 7-8 parts and as an epos composition. Terme has its own singularity. There's not any song with a diapason or lyrics. Each word's compound vowels of the music as there is a rhythm. We call it, scientific language, a syllable of notes. Music is a recited poem. Music feature, size range of the sound. The rhythm is developed on a high level and played in a fast way. The contents of Terme is similar to Tolgao. It mainly describes the social life in Tolgao compositions. Meanwhile, Terme compositions included moments of everyday life. Terme дегенде енді қазақта өнерлі ата-бабаларымыз көп болған ғой. Мұнда Сүйінбай атамыз айтсақ болады, Кенен аталарымыз. There were a lot of talented musicians who sung Terme in Kazakh poetry art. We should mention about Suyinbay and Kinen as epos singers. Maili Koja was not only a folk singer in his time, but he was also a famous Aits musician and poet, who was disputing in Aits competitions very successfully. Kazakhs highly appreciated the wisdoms of the words and listened to them with inspiration. These musicians, poets, are participating in different discussions and disputes with judges and orators through singing Terme compositions. Басқа да тірліктерге терме арқылы, сөзінің мағынасы арқылы араласып отқан деп есептеймін. Болғанда ажуара нәпсі жауың, алдыңда ақыл берген асқар тауың. Жүректі ашу кернеп толған шақта денеңнің біле алмайсың аурусауын. Ойласаң мың бір пәле тілден туған, шешендер көп ішінде тілін туған. Бір адам қателесіп сөз сөйлесе жабылып мың пәлекет соны қуған. Жігіттер жау алмайды ақылдассаң, өппілетінісің ей жақындасаң. Қарап жүрген кісіге адам тимес, сабыр қып өз бойыңда ұмытты ұстасаң. Жақының жат болады алыс болса, жатта жақын болады таныс болса. Сыртыңнан жаман туыс табалайды, аяғың бір нәрсеге шалыс болса. Жоқ болса қызыл бүйім үйің болар, бар болса күндіз түні үйің жиын болар. Алдымен кедейліктің алдынан шық, төбесі көрінгі сон қиын болар. Кедейлік ер жігітке намыс емес, жоқ болса туысында таныс емес. Суығы арық соғым жаман әйел, үшеуі кедейліктен алыс емес. Ан соқса адам шіркін тосылады, кері кетсе ұйқы кеп қосылады. Құлғутан қара қалпақ болсаң дағы, мал шіркін айыбыңдау жасырады. Екі арыстан жабылса дәуді өлтірер, ажал жетсе аурусы сауды өлтірер. Қаны тезер бұзақай жігіт болса,
Тыныш жатқан елің ей дау келтірер ахей. Ай гигигигай, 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 гигигигай. An old poet man, your anger is your disaster and your desire is your enemy. Terme is different from the song composition. The song's text and melody should be sung with notes. You are not able to change it. While Terme's words and melody are changed often, it does not depend on a poet or his inspiration. Every epos singer has his own style of rhythm. Suinbai and Jambul's Terme compositions' rhythms are played fast as a galloping horse. The Terme compositions of the West Kazakhstan full of the warrior spirit. Meanwhile, Arka and Eastern Kazakhstan Terme's melody and words have a deep meaning. Terme is as the waves of the lake and sang gently as the sounds of the flowing water. Менің ойымша, барлығында сөздің мағынасына қарап отырсаңыз, бірді бұл жерде айырмашылық. In my opinion, all Terme compositions have similarity between each other. There can be difference only in their rhythm and melody. For example, Terme compositions of Sirdarya location is sung with a wide diapason. Meanwhile, Western Terme are sung with the high voice of the singer. The Terme compositions of Jitisu regions performed on the Dombra instrument in a lyric way. I think the rhythm makes them different from each other. The musicians sung what they saw in the life in Terme composition. Their compositions were advice for the young generation about what is good and bad, true and false. Everything are in the compositions which were widely open. Concerning the meaning of these words, they praise the humanity and criticize the injustice. Simultaneously, folk singers sung, as you noticed, the justice and injustices in Terme. All Terme compositions are related to the upbringing of the people. Ömrüm bakşa tilim buldu. Адамзат осы шөмен жайнайды гүл. Өмірі адамзаттың жаз бен қыстай, гүлденіп тұрады ол жасап жыл-жыл. Жапанның жайсыз жатқан даласындай, көрінер өткен өмір бұлдыр-бұлдыр. Ол тартпай сол бұлдырмен жүргеніңде, ордаңдап ор қояндай өмір зырғыр. Өңгөрмей өтініште өте шығар, жалынып десең дағы өмір құрғыр. Қызылдың қырасатын қиясындай, артыңда талай заман қалар қырғыр. Сүргінді сонымен жүргеніңде, аяққа айрылмастай түсер шылбыррей. Тотыдай торға түскен отырарсың, рас сөз ақылыңмен аңғашын біл. Қызықты қызық көрер шағың осы, ертерекесің болса мұны бір біл. Темірді қызуында соқ деген бар, жастарым ойнада күл ойланда біл. Мен дағы осы өмірді ерте ойлап, көркейтіп көңілімді айтамын жыр. Кезінде қызғылықты сүру үшін, қош көрдім көңіл қоспақ жақсы мен бір. Білгенше тәсірлі сөз теріп айтсам, секілді тарқайтындай іштегі сыррей. The village is the golden place of art. All regions of our country are rich with songs and singers. Especially there are a lot of musicians in southern Kazakhstan. Talented folk singers and musicians were from the villages of Sirdarya and Jitisu locations. Terme compositions are sung in all celebrations as weddings or feasts by folk singers. Additionally, there was provided an annual contest of folk singers
in Aul Ata regions. The young people who were talented participated in this art. Мен енді мынау Жамбыл облысы, Жамбыл ауданы Пионер деген мал совхозы болған, әлі де бар. Сол жерде I was born in the Jambul region, the Jambul district in the Pioneer village. This village still exists. I grew up and completed school there. The first time I took the dombra instrument was at school. There was a dombra section where I mastered the instrument. We were taught by the famous musician and poet Aytmuhammed Isakov. We learned Terme and folk compositions. Further, I took audio cassettes of the great musician as Ayaz Bitbayev. I listened to his singing and learnt from him. I also watched TV program Terme, and my interest in the genre of music art increased. Since those times, I have been singing Terme compositions. Содан бері Аллаға шүкір жайлап шамамыздың келгенше терме айтып келе жатырмыз. Ал бір мақал айтайын, қойсаң бір тоба қыл деген. Асылығың асқынса кездесер аштық бір деген. Ықпалың қанша вассадай, санасып көппен жүр деген. Пайда бермес басыңа көкірек кернеп сөйлеген. Пайда бермес басыңа көкірек кернеп сөйлеген. Көптің бір тиер көмегі басыңа түссе істеген. Жалғыздық көріп жабығар қадірін көптің білмеген. Алабайлап сөйле аузыңа, дұшпанның бірі тілдеген. Өзіңе жеңіл болсадай өзгеге ауыр зілдеген. Өзіңе жеңіл болғанмен өзгеге ауыр зілдеген. Сөзбенен ерді қаңғыртпай, адамның өмірі гүлдеген. Сым темір болсаң балға бар, қамырдай қылып илеген. Жүрекке тұмар деген сөз, орыншақ найза түйреген. Ескі сарай бұл дүние кімдер бір келіп кетпеген. Ескі сарай бұл дүние кімдер бір келіп кетпеген. Рахатқа малынып, кімдер бір дәурен сүрмеген. Хас Сүлеймен пайғамбар асты-үсті жерді билеген. Рүстем дастан Әлішер күрескен жауы күйреген. Солардан қане кім қалды, ажалдың оғы тимеген. Солардан қане кім қалды, ажалдың оғы тимеген. The 19th century was the golden time in Kazakh art. The songs, kyu, jir, terme compositions were played by folk singers and achieved high development. In early centuries, jir terme gave support and inspiration to the warriors. For example, the songs of Shal Kiyiz and Aktamberdi musicians raised the spirit of warriors, and they sang inspiration songs. The elder people are longing Terme nowadays. They accept Terme compositions and listen to them with a big interest. It does not matter where you sing Terme or folk songs, you'll be accepted very well and warmly. If we talk about Terme, miracle, I've not heard this Terme in any places, as nobody performs it. I've learned this Terme from my uncle Galamjan in our village. I do not know who taught him this Terme. The special thing about this Terme is that each couplet is sung with change and in a different rhythm. Therefore, it is hard to learn to sing and play. Maybe therefore it is not sung often in our days. The song and melody are the spiritual wealth of the Kazakh people. Subsequently, Terme compositions give to the generation knowledge and education. Terme is a masterpiece of Kazakh folk music.
Upbringing the generation with epos songs Terme and lulling with the melody are one of the national values of our country.